2020 жылы Алматыда тұрғындарды қолжетімді баспанамен қамтамасыз ету бойынша жұмыс мемлекеттік және қалалық тұрғын үй бағдарламалар бойынша іске асты. Коммуналдық қордан көпбалалы отбасыларға 400-ден астам пәтер бөлінді. Бақытты отбасы бағдарламасы 350-ге жуық толық емес және мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларда тұрғын үймен қамтамасыз етті. Ал кезекте тұрғандар шаңырақ бағдарламасы аясында 450-ге жуық пәтер алса, 360 отбасы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы жеңілдетілген несие бойынша баспаналы болды. Алматы жастары мемлекеттік бағдарламасы аясында 1000-ға жуық алматылық үйлі болды. Білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет, спорт және әлеуметтік салада жұмыс істейтін жастар мен бақ өкілдері, сондай-ақ жоғары оқу орындары мен ғылыми зерттеу институтының қызметкерлері аталған бағдарламаға іліге алды. Жоба қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасы бойынша қолға алынып, оны іске асыруға 13 миллиард теңге жұмсалған. Қаражаттың 10 миллиарды қалалық әкімдік тарапынан бөлінсе, қалған 3 миллиард төлемді тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ұсынған. Биыл бұл бағдарлама шеңберінде тағы 1000 алматылық баспаналы болмақ. Через Инстаграм-страницу. Бұл бағдарлама туралы Инстаграм парақшасынан білдім. Қойылған талаптарға сәйкес келетінімді көріп, бірден Алматы жастары сайт арқылы тіркелдім. Кейін 2-3 аптадан соң жауабы келіп, маған бағыт берді. Бір жыл ішінде Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 4000-ға жуық пәтер салынды. Бұл баспаналар халықтың әлеуметтік осал топтары мен көпбалалы отбасыларға, сондай-ақ жұмыс істейтін жастарға жалға және ипотекаға берілген тұрғын үйлер. Очень долго ждали. Баспаналы болуды көп күттік. Біз үшін бүгін мереке. Арманымыз орындалып, пәтерлі болдық. Ел президенті мен қала әкіміне алғыс білдіреміз. Үй сатып алуды жоспарлаған қазақстандықтарға армандарыңыз орындалсын деп тілеймін. Ал 2021 жылы мемлекеттік бағдарлама аясында ауданы 102 000 шаршы метр болатын тағы 2000-нан аса пәтер салу жоспарлануда. Сондай-ақ Алматыда қаланың шет аймақтарын дамытуға баса назар аударылды. Алатау ауданында 2021 жылдың соңына дейін жаңа теннис кешені мен мәдениет тұрғын үй кешені пайдалануға беріледі.